Мен білім және ғылым министрлігінің жобасы аясында оқушылар сарайында шамамен 3 жылдан бері Lego Education бойынша робототехника сабағын беріп келемін. Бұл жоба бізге жаңа әдістемені игеруге және мұғалім ретінде біліктілікті арттыруға мүмкіндік берді. Сөйтіп мен жаңа мамандыққа ие болдым деп айтуға болады. Ал балалар өздеріне қызықты білім саласын меңгере бастады. Енді робототехника негізі қарапайым сабақ емес, ең алдымен бұл шығармашылық. Робототехника теориясы өте күрделі пән, сондықтан алайда Lego Education форматы сабақты ойын түрінде өткізеді, ұсынады. Сол балаларға өте ұнайды, себебі балалар шешімді өз қалауымен қабылдайды, сонымен қатар командада жұмыс істейді. Осылайша олар өз ойындағысын іске асырып, қиялын шынайы өмірмен ұштастырады. Оқушылар құрастыру және модельдеу машығын үйренеді. Ал теория әрқашан тәжірибемен қатар жүреді. Балалар өз қолдарымен жобаланған дүниенің қалай жұмыс жасағанын көреді. Балалар зейін қоюға, шыдамдылыққа үйренеді. Lego Education сабақтары аналитикалық ойлау қабілетін жақсы дамытады. Бұл сонымен қатар мектептегі түсініксіз пәндерді меңгеруге және жалпы үлгерімді жақсартуға мүмкіндік береді. Мысалы, балалар математикалық формулаларды немесе физикалық заңдарды тереңірек түсіне бастайды. Сабақ барысында балдар көбінесе робот құрастыру барысында, бағдарламалау барысында алгоритмді жасайды. Мысалы, робототехникада мүлдем басқаша. Lego Education бағдарламасы әр баламен тікелей жұмыс істеуге және әр баланың өз қабілетін білуге көмектеседі. Қазір уақытта Lego Education бағдарламасын қолданған мұғалім жаңа сатыға өтеді деп айтуға болады. Қазіргі уақытта көп балдар робототехникамен қызығу себебі өткені сабақ өте қызық өтеді. Сабақта олар өздерін оқушы ретінде санамайды, олар өздерін бір жеке тұлға, бір дарынды адам ретінде санайды. Өткені өздері бірінкені ойлап табады, өздері әртүрлі нәрсені сала алады. Сондықтан робототехника қазіргі уақытта көптеген балдарға сабақ емес, ол ойын ретінде өтеді. Ал кәсіби тұрғыда Lego Education бұл баға жетпес тәжірибе. Мен балалармен жылдам тіл табысамын. Lego Education сабақтарында олар нақты құрылыстар, қасиеттер мен заңдылықтар өмірде қалай іске асатынын көреді. Lego Education оқу процесіне толық берілуді қамтамасыз етеді. Балалар қойылған мақсаттарынан ауытқымайды, олар өз бетімен жұмыс жасайды. Сабақта оқушылар өз идеяларын өмірге әкеле алады. Сондықтан әрқайсы қиындықтан немесе оңынан ештеңке келмейді деген ойдан да алысырақ болады.